Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес, елімізде коронавирус инфекциясын жұқтырған медицина қызметкеріне 2 миллион, ал COVID-19 вирусынан қайтыс болған медицина қызметкерлерінің отбасына 10 миллион теңге өтемақы төленеді. Бірақ медициналық мекемелерде қызмет етіп, бұл санатқа кіре алмай қалған басқа да мамандар бар. Біздің 4 кісі бұл приказға кіре алмады. Сол себебінен біз өзіміз осылай исполком жинап, исполком құрып, өзіміз осындай решение шығардық. Осы семьяларға қайтқан 1 миллионнан қаржы берейік деп. Ол кісілер сестра хозяйка дейміз, бухгалтер бар, экономист, жай медицинский сестра. Вот соларға бүгін мінекей осы үйге келдік. Экономист өзімсін. Бұдан бөлек облыстық көппейінді нөмірі 2-ші ауруханада медбике, спитке қарсы күреш және алдын алу орталығында есепші. Егіндікөл аудандық ауруханасында медбике қызметін атқарып, вирустан қайтыс болған мамандардың отбасыларына да 1 миллион теңгеден табысталды. Моментное на воспоминание, что наши коллеги, много лет проработавшие в одной из ведущих поликлиник нашей области, а именно городской поликлинике центральной. Айта кетейік, бүгінде денсаулық сақтау саласы қызметкерлерінің кәсіподақ ұйымына еліміз бойынша 230 мың, облыс бойынша 10 мың адам кіреді. Сенім кәсіподақ ұйымы 2 жыл ішінде бірнеше отбасына 3,5 миллион теңгеге дейін тұрғын үй сертификаттарын табыстаған. Өңірге келген жас мамандардың әрқайсысына 500 мың теңге көлемінде қаражат ұсынды. Жалпы карантин кезеңінде салалық кәсіподақ есебінен медицина қызметкерлеріне 11 миллион теңгеге тиісті көмек көрсетілді. Гүлмайдан Нұржанқызы, Азамат Бекмағамбетов, Көкше, ақпарат.